қасым жомарт тоқаев латын әліпбиін жетілдіру туралы тапсырма берген. Бұл туралы бүгін президент өзінің твиттер парақшасында жазды. Әліпбиді латын қарпіне көшіру туралы тарихи шешімнің қабылданғанына 2 жылға жуықтады, бірақ қарпімізде әлі де олқылықтар бар. Тіл мамандары жаңа әліпбиді жетілдіру керек. Мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұловаға тиісті тапсырма бердім, алдымызда ауқымды жұмыс тұр деп жазды қасым жомарт тоқаев.